Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Сегодняшний урок – урок повторения, қайталау, на странице 48. Бірінші тапсырма. Первое задание. У нас картинки, внизу предложение. Например, первое предложение. Оның қызметі, его деятельность, ғимараттардың жобасын жасау. Делать проекты здания. Значит, это кто? Это у нас архитектор. На картинке Значит, мы устно говорим. Сәулетші ғимараттардың жобасын жасау. Второе предложение. Темірден бұйым жасау. Делать изделие из железа. Это кузнец. Кузнец на казахском. Уста. Темірден бұйым жасау. Вот таким образом дальше продолжаете говорить и устно отправляйте мне на WhatsApp. Екінші тапсырма. Второе задание на странице 49. Это письменное задание. Здесь у нас 7 предложений. Вместо точек нужно прибавить окончание, отвечающее на вопрос «кіммен немен». То есть сюда нужно прибавить окончание «мен», «бен», «пен». Үшінші тапсырма. Третье задание. Я сейчас дополню эти 4 предложения, а вы постарайтесь его переводить на русский язык. Егер құлағыңыз ауырса, құлақ тамақ дәрігеріне барыңыз. Егер қызуыңыз көтерілсе, педиатр дәрігеріне барыңыз. Егер көзіңіз нашар көрсе, көз дәрігеріне барыңыз. Егер шашыңыз өсіп кетсе, шаштаразға барыңыз. Следующее задание, төртінші тапсырма. Письменная работа. Здесь у нас картинки. И эти вещи на картинке кому, какой профессии принадлежат. Значит, пишите, например, номер 2. Кірпіш, значит, это кирпич, принадлежит строителю, құрылысшы. Пишите таким образом. Кірпіш, тире ставите, черточку, пишите құрылысшы. Запятая, дальше таким образом продолжаете. Тігін мәшинесі, тире, тігінші. И так далее, через запятую пишите все слова. Следующее задание номер 5 на странице 50. Устное задание. Нужно уметь составить диалог. Например, если вы пойдете в магазин, как нужно спрашивать эти продукты, которые на картинке. Например, айран неше теңге тұрады? Айран 350 тенге тұрады. Вот так тренируйтесь со всеми продуктами, которые на картинке. Сонымен балалар, тапсырма аяқталды. Сау болыңыздар.